Biz мынау бир 10 шақты жыл болды әскери академия менен Солтүстік Қазақстан университетінің тарихшылары менен жұмыс істегенімізге осы бүгінгі таңда біз қасиетті Қазақстанға 4 батырды аштық. Оның ішінде мынау Сүйіндік батыр, Сүйіндік батыр деген Керейдің шыққан батыр, Орталық ауылында Дәулетбеттегі ол батырға мынау әскери академияның бастығы генерал майор Абжановтың өзі қатынасты, Имиров деген замполит қатынасты, тағы әскери курсанттар қатынасты. Мен айтып кетейін дегенім, Сүйіндік батырдың жерленген жеріне біз ескерткіш қойдық. 19-шы жылы соған байланысты үлкен шаралар өткізіледі әскери академияда. Осы үстінде айтатын тағы бір дүние, Сүйіндік батырдың өзіне қойған жерлеген кезінде Абылай ханның өзі қатынасқан екен. Сонда ол кісінің өзінің жазған өлеңі де бар екен. Байтерегім Сүйіндік, атыңнан сен түскенде қалың ел боп күйіндік. Содан кейін ол кісі қарғырып сондай керемет болған екен. Екінші батырымыз біздің аң-таң болатын батырымыз, Баян деген жер бар Жамбыл ауданында, сол жерден шыққан Бегайдарұлы Мықтыбай деген батырымыз 1720 жылы. Сол кісі Абылай ханның көзіне түсіп 19 жасында керемет бір жоңғардың батырын Ерген жұпты өлтіреді. Мынау Майқы би деген біздің керемет шешен кісіміз, түркі шешені, философ былай деген екен, мынау найзаның ұшымен, ақ білектің күшіменен көтеріп әлгі Мықтыбай өлтірме мені деп сонда әлгі айтқан екен сол батырға. Соның өзімде де менің жерімді сен қолданайын деусің деп сол біздің жерді сақтайым, қазақтың жерін атамыздың жеріне тиістің деп өлтіреді. Содан кейін 10 жылдай артынан іздеп жүреді. Бір күні шілде айында 29 жасында 41 батыр қайтап келе жатқанда Рустам сол Қарағанды облысында бір құдықтан су ішкенде 41 батырымыз сол жерде ұланып өледі. Ұланып өлгенде сол Мықтыбайдың сол жерінен бір уыс топырақ әкеліп біз өзінің Баян деген ауылға қойдық. Сол Баян ауылында сол бір уыс топырақты былтыр рәсми жүргіздік әскери академиямен бірге, Солтүстік Қазақстан университетімен бірге сондай шара жүргіздік. Тағы үшінші батырымыз мынау Жәңкеұлы Жанатай деген батыр, Есіл ауданы Өрнек деген ауылда керемет әдемі сұлу жерде, ол жерде керемет конференция өткіздік. Мектептің директоры Сқақов деген мырза соны мұрындық болып, әрбір жерден ғалымдар келді. Сол жерден біз мынау жатқан жерін тауып, содан кейін ескерткіш қойылды. Одан кейін биыл осыншы тамыздың 28-ші күні сол жерден біз мүсін қойылды. Үлкен мүсін сол мынағы Жанатай батырға байланған. Оны өзінің ауылдың тиін тебеніне байланысты, оған осы жақтың азаматтары қатынасты. Бұл үлкен шара онымен біткен жоқ. Біз мынау Айыртау ауданында Орловка деген жерде Жанатай Аханұлы деген батырды таптық. Ол кісі осы жоңғарларменен соғысып өзінің еліне келе жатқанда Айыртау ауданына сол өргісі сол жерден мерт болған жерінде жерленеді. Сол жерді манағы қазір бәрі жерке меншік, сол жерді босатып, сол жерде үлкен кесене салып, тағайын туыстары 9 ағайыны бар екен, 9 ағайын 9 киіз үй көтерді. Ағайындары бәрі қосылып Алматыдан, Қарағандыдан, Көкшетаудан, Петропавлдан барған ағайындары болды. Сол жерден үлкен ас берілді. Оны айтайын дегенім, біздің батырларымыздың жатқан жері жайлы болсын. Батырларымызды біз мектепте мынау мұғалімдер маған көп сұрақ қояды. Бұны батырларды неге зерттейсіз? Біздің ата-бабамыз батырлық жасаған халық, жеріміз, еліміз үшін құрбан еткен батырларымыз бар. Бірақ мектептің балалары, колледждің балалары, институттың балалары соларды білу керек. Ол кітапта жазылу керек. Солтүстік Қазақстанның энциклопедиясына кіру керек ол батырлар. Неге десеңіз, біз қазір үлкен бір шара жасап жатырмыз. Мынау Есіл ауданында Жарғайын деген ауыл бар. Сол Жарғайыннан шыққан 9 батыр болыпты. Соны Жұмық батырдан бастаған сол батырлар, Мендібай, тағы батырлар, сол батырлардың алтауын таптық. Алматының тарихшылары, мынау қазақ ұлттық
университет Әл-Фараби атындағы сонда тарихшылар, одан басқа мынау әрбір туыстары бар Алматыда тұратын. Солар бізге дәлелдемелер жібереді. Біз қараймыз, сосын біз өзіміз сараптама жүргіземіз. Сараптаманың біз осы Солтүстік Қазақстан университетінде обсерватория бар. Оны Сартин Сергей Александрович деген профессор физика кафедрасына басқарады. Оның үстінде археологымыз Солтүстік Қазақстан университетінің археологы Пришакова Наталья Андреевич деген ғалымымыз бар. Сосын Санкт-Петербургте керемет бізге көмек жасайтын мамандар бар. Олар бізге соны жасап көмектеседі. Бұл жағынан айтып өтетін нәрсе, мынау біз Солтүстік Қазақстан облысында батырлардың, көп батырлардың аттары білінбей жатыр. Мынау айтып кетсек, Ер Жәнібек деген батыр бар. Ер Жәнібек деген батыр мынау Жамбыл ауданында жерленген жерінде білеміз, ағайын туыстарымен байланысып сөйлесіп жатырмыз. Ер Жәнібек деген керемет батыр болған. Соған қарағанда батырларды ерекше біз мынау ұлықтап, мынау балалар, немере, шөбірлеріміз соны мектептің кітаптарында, тарихта оқыса, сол бізге жақсы болар еді. Бізге манағы керемет үлкен шаралар қажеті жоқ, ағайын туыстары өздері бәрін көтеріп жатыр. Соны бәрін жасап жатыр. Соған байланысты ағайын туыстары хабарласып, бізбенен нетуге болады. Тоғыз батыр. Ол Жарғайынан шыққан Жұмық батыр, Мендібай батыр, Тәуекел батыр, Есей батыр, Сарыбел батыр, Маңыбай батыр, Қосағалы батыр, Қонай батыр. Осы батырлардың аты жөндерін алтауын біз белгіледік. Енді бір батырымыз қалды, соны қазір белгілеп жатырмыз. Бірақ олар бәрі дағы соғысқан жақта, Түркістан жағында жерленген. Солардың жерлерін қарап жатырмыз. Соның келешекте Жарғайының басында бір үлкен белгі қоямыз деген ой бар алдымыздағы 2-3 жылда. Неге десеңіз, халық та соны өзі соны қолдайды. Бізді халықтармен кездесіп жатырмыз. Сол ауылдан туып өскен азаматтар бар, керемет солар бәрі маған шығып жатыр.